Hey there, I'm Almira from Kazakhstan, and today I'm going to teach you how to pronounce the specific vowel Ö correctly. So, if you are ready, let's get started. Дайын болсаңдар, біз бастаймыз. Кеттік! The sound is articulated by keeping your tongue in a low position and narrowly rounding your lips. Like v, v. And it is important not to confuse it with English sound O, which is articulated more widely. Listen and pay attention to the specific vowel Ö. Достар, қазір осы сөздерді тыңдап, содан кейін қайталаймыз. Өзің едің өмірімнің көктемі. Өзің едің өмірімнің көктемі. Өтпелі, өтпелі, өтпелі. Өміріме, өміріме, өміріме. Өзің, өзің, өзің. Көктем шақта мына сезім сыр ақтарыла, ғашықтық жырын өремін. Өзіңді сағынғасын, күлің көз қарындасым, алыстан іздеп келемін. Көктем, көктем, көктем. Көз, көз, көз. Өремін, өремін, өремін. Өзіңді, өзіңді, өзіңді. Осымен сабағымыз аяқталды. Сіздерге сабағымыз ұнады деп үміттенемін. If you enjoyed the lesson, please sum up and subscribe to my channel. I'll see you soon. Көріскенше!